Bismillahirrahmanirrahim. Ahmedullah Rabbil Alemin. Salaten ve selamun alel mab'uthil emin. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Yani bükül madak maktav Allah Ta'ala'a olsun. Sükte Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e sansız salavatlar olsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömründeki yeng mağızdı. Bugünkü sabahımız öte mağızdı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ömründeki yeng mağızdı tuz. Bu vahiydin keliwi ya. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aittik. Biz ötken sabahka kişkente bir şol jasa ötik. Peygamberlikka deyingi aynalısqan kasipleri, aralısqan soğustarı, kelisim şartları, tağı ne var? Abdullah ibn Judahanda aittik. Ya? Abdullah ibn Judahanda aittik. Bırak bir mağız neresini tasta kütpiz. O, ne jerde külüp oturup, araqta aytıp oturup. O kisi İslam kelmey türüp, özünün akılı men araqta haram kılgan kisi. İslam kelmey türüp bar koy. Akılı men özünün araqta haram kılgan kisi. Ötken sodan özü opıq jegen koy, şaşık bitken. İşip-işip, jaha erkimden söz estip. Sol kezde aytkan eken, işip otkan jigitterdi kürse aytadı eken, ey jigitter dip. Bol senderge abroy akelmeydi dip. Budan bulay işpeyim dip, nestegen araqta İslam kelmey türüp haram kılgan kisi. Ol öz nepsine, ol Abdullah ibn Judahan eken. Одан кейін Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллямның 37 жасында, яғни 35 жасында Қағбаға, Қағбаның салу құрылысына қатысқандығы, одан кейін 37 жасында оқшаулануды жақсы көруіне келген болатынбыз, иә. Сөйтіп, ол Меккеде, мына Қағбадан, Меккеден 4,5-5 шақырым жерде орналасқан Нұр дейтін тау бар. Сол Нұр тауы біз айттық, теңіз деңгейінен қанша метр дедік? 600-650 метр биіктікте орналасқан. Теңіз деңгейінен. Ал өзінің биіктігі ба ол 350-400-ге дейін бару мүмкін. Енді қараңыздар, сол Нұр тауының үстіне Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям шығып кететін еді дейді қараңыз. Бірнеше күн, бір апта, кейде бір айлап сол жерде жататын болған дейді. Әдетте қараңыздар да, әдетте адам Пайғамбар саллам 37 жасар, иә? 37-38 жасар, 40-қа келді деп айтайық. Хадиша анамыз мен кеше үйленді, 15 жылдай болып қалды арасына. Одан біз айттық, 6 бала дүниеге келді дедік. Дұрыс па? Бұлардың барлығы келетіні келіп болған дүниеге. Әдетте дүниеге келген баланы әкесі не істеумен айналысу керек? Тәрбиесімен дегенде, нәпақасымен. Енді әйел адам бар ғой, үйінде қарайтын ол. Нәпақасымен айналысу, дұрыс па? Барлығымыз бала шаға деп жүгіріп жүрдік қой. Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва салламды ол нәрсе алаңдатпады дейді ғой. Демек, не болып жатыр? Аллаға шүкір кешегі Хадиша анамыздың дүниеге жетіп жатыр ғой. Және бұл бірінші жағынан. Екінші жағынан не? Бұл ұлы бір нәрсені күтіп жатыр екен Пайғамбар саллаллаһу алейһи. Сондықтан Алла Тағала оның жекешеленгенін жақсы көрді. Міне қараңыз, сол жекешеленіп отырған кезде Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям үш ғибадатты бір сәтте жинайтын еді дейді. Үш ғибадатты бір сәтте жинайтын еді дейді. Бірінші ғибадаты не? Жеке қалып Алланың жаратылысы туралы ойлайды екен ғой. Білесіздер ме? Тафаккур бар ғой, Алланың жаратылысы туралы ойлау бұл ғибадатқа кіреді. Алла туралы емес дейді Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям айтады. Адамдар Алламен арпалысып жатыр ғой, аспанда, жерде, аняқта деп, дұрыс па? Алламен емес дейді. Алланың жаратылысы жайында ойланыңдар дейді. Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям Алланың жаратқан мына кереметін қарап ойланады екен да. Бұл ғибадат. Тафаккур деп аталады, яғни пікір қылу. Бірінші ғибадат, иә? Екінші ғибадат не? Ибрахим алейхиссаламның ханиф дінінен қалған бар ғой. Ханиф дінінен қалған әйтеуір бит-бит тұрған ғибадат соларды білгенше жасайтын еді дейді. Екінші ғибадат. Үшінші ғибадат ше? Үшінші ғибадат Нұр тауының үстінен Хира үңгірінен бар ғой, Қағба көрінеді екен көзге. Сол Қағбаға қарап отырады екен арасында Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям. Қағбаға қарау да құлшылық бізде. Қағбаға қарап тұру бар ғой, ол адам қарап тұр демейді, ол құлшылық жазылады оған. Иә, Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям хадистерінде келеді. А кім кіретін болса дейді, Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям айтады. Кім кіретін болса, онда ол жақсылықтың ішіне кірген болады дейді. Кім екі рәкағат намаз оқып шығатын болса дейді, ол жамандықтан шыққан болады дейді. А не болып кеттің ау деп жатқан шығар, жаман. Жақсылыққа кіріп еді, қалай жамандықтан шықты деп жатырсыздар ма? Кірген кезде не? Жақсылыққа қарай кірді, Қағбаға, дұрыс па? Шыққан кезде жамандықтан шықты деген не ол? Жаман нәрсеге бармады. Бүкіл Алла тазалап шығарады дейді Қағбаның ішінен.
Kağban işi var o. Jamanlıktan çıktı degen sözü bükül künä katil kemşikten istiydi adamdı tazalap çıkat. Mine sol karau kuru bunun barlığı neken? Bunun barlığı ibadat eken. Mine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem galımlarımız aytkan, onun içinde İbn Abi Camra degen galımın sözü eken bul aytkan. Sol üç ibadatta bir nede jinaytın etti Peygamber. Sol jerde oturgan kezinde biz aytdık. Ja tafakkur bar qoy. Sonun içinde ketip atır qoy endi barlıq närse ketedi qoy. Köp närsen qamtıt. Adamdardın buzulğandığı jer bet ol ja keruwemen kelip atqan xabarlar bar, aytılıp atqan xabarlar bar, aytılmay jatqan xabarlar bar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge. Jerdin beti nestegen tolğan qoy, tolğan. Jerdin beti boqtıqqa tolğan. Qanday boqtıq? Endi ol kezde ar jaqtağı Qıtaydı, mına jaqtağı nemese mına Orta Aziyada ömir sürip atqan türkülerdi немесе оңтүстікте өмір сүріп жатқан үндістерді олар түгелімен неде жатыр дейді? Түгелімен ширкте жатыр дейді. Аллаға серік қосуда жатыр. Қытайыңда, үндіңде, мына Орта Азиядағы түркілерде білесіздер, көк тәңір анау мынау деген сияқты мәселелердің барлығы сол кезде болды. Енді қараңыздар. Ал енді біз Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның өмір сүріп жатқан жеріне жақын жерге барайық дейді. Жақын жерге барайық. Біреуі Парс империясы, екіншісі Византия империясы, Шығыс Рим империясы. Рим империясы екі бөлініп кеткен. Бірі Рим, екіншісі Шығыс Рим империясы Византия деп аталады. Сол екі империяда да не қалмады дейді? Екі империя Алланы хақ жалғыз Алла деп құлшылық ететін адам қалмай қалды. Сондықтан әмір мағруф барлығы тоқтаған адамдар ақыл мен үкім шығарады ғой, қателесет адам. Сондай қателесті дейді. Адамдар зинаны адал қылып алды дейді өздеріне ше. Өсімді адал қылды дейді. Жаңағы не бар ғой, адам басына, жан басына төленетін налог, салық. Салықты көтеріп тастаған соншалықты дейді. Мәһірді көтеріп тастаған, жаңағы қалың малды көтеріп тастаған дейді қыздардың. Сонымен не істейді адамдар енді? Үйленбегеннен кейін осындай арсыздықтарға барды дейді. Жердің беті арсыздыққа батпаққа толды. Соның біріншісі Рим империясына тоқталайық, мына Византияға. Мынау жер орта теңіз бар ғой. Мына көріп тұрған жер орта теңіз ар жаққа әрекет етеді ол Испанияға дейін. Атлант мұхитымен шектеседі. Сол жер орта теңізді Рим империясы сондай ұлы империя жаңағы Рим теңізі деп аталған ғой бұрын. Жер орта теңізі бұрын Рим теңізі деп аталған, көрдіңіз ба? Кім мықты, кім басқарады, атауды сол қойып береді ғой. Сол Рим империясы сондай айбыны асқақтап тұрды. Адамдарды мынау жеті адамдардың тобы болған екен өмір сүретін. Жаңа аристократтар, нелер шаруалар, қожалар, нелер деген сияқты бөлінеді екен. Сөйтіп ең жоғарғылар анау адам күнәні істей бергеннен кейін ешқандай ләззат алатын күнә қалмай қалды дейді да. Сонымен адамдарды неге шығарды дейді? Жекпе-жекке бар ғой, мына жаңа алаң бар ғой, жекпе-жек алаңында адам мен адам болды дейді. Ол қызық емес болып қалды дейді. Арыстан мен жолбарыс пен адам шығаратын болды дейді. Адам болды, қызығы қалмады дейді. Енді хайван мен адам шығарады екен да, ананың жегенінен ләззат алады екен. Кім жеңеді деп ше? Не найза мен анау жеңіп өлтіреді, жаңа жолбарыс арыстан, не жолбарыстың мынаны жеген. Содан сондайға дейін кетіп қалған дейді адам. Мынау Сухайб ибн Синан деген сахаба бар, радиаллаһу анху. Бұл мына Парс империясында соғыс болып жеңіліп қалады да әкесі. Содан кейін бұл Византияға құл болып сатылып кетеді. Сол Византияда жүрген кезімде дейді. Мыналардың істеп жатқан күнәсін көрген кезінде дейді Византия империясында. Қашан Құдайдан жоғарыда мынау бізде үстімізге қашан Құдайдың апаты келеді деп күтіп жүретін едім дейді былай. Жүрген жерімде қорқып жүретін едім дейді. Сонда сау адамның ақылы не істей алмайтын, көтере алмайтын қоғамда адамдар күнәмен айналысқан дейді. Еркек пен еркек, әйел мен әйел, хайуан мен еркек, хайуан мен әйел зинаның бүкіл түрін көресің дейді. Мен өткен сабақта айтқан Францияның музейіне барған исламның үлкен бір ғалым кісісі бар. Сол кісі айтады, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның шыға мына уақыты бар ғой, 500-ші, 600-ші жылдар ғой енді мына біздің заманымыз бойынша. Сол екі орта тұстағы бөлмеге кірсең дейді, Рим империясындағы болған айуандықтардың түрін көресің дейді. Жаңа мүсінмен, суретпен көрсетіп кеткен екен сол заманда не болғандығын. Білесіздер, қазір анау Помпей деген қаланы қазып шығарып жатыр. Дұрыс па? Бұл да Византия империясындағы қалалар, Рим империясы. Адамдар жаңағы зина істеп жатқан жерлерінде күйіп қалған, вулкан атылып, енді оны қазір телевизорда басқаша қылып шығарып жатыр ғой кейін. Бірақ ол жерде не? Алланың харам қылған нәрсенің барлығы істелінетін болған дейді. Міне сондай Рим империясы жаңағыдай осындай батпақтың түбінде жатты дейді.
Bir Kuday emes, üç Kudayga sığınat, üç Kudayga sığınbaytındar körüngenin Kuday kılıp alat. Allah'a serik kospastan kulşuluk kulu degen kalmadı deydi. Al Parsı'a gelek, Parsı müldem. Parsı'nın her bir patçası özün Kudaymın dep aytatın bolgan deydi. Men kirgen her bir delegasiyanın başısına sarayına kirgen boyda sajde kıldıratın bolgan deydi Parsı'nın patçaları. Sajde kılgan kezde bulay sajde kılmaydı deydi. Mınau orap nesin orap beret deydi. Ana kireberisti mata berip turatın adamdar var deydi ja. Kirgen sajde kengizde ağızga tık boy deyip aytadı eken. Ana ağzındagı silekeyi so uzak jatkandıktan ağzından silekey akıp ketpes için sarayına ağızlarına şübirik tıktırtıp koyadı eken kelgende tur demeyince ana delegasiya jatatın bolgan deydi. Sondai takabbarlıktın özün Kuday sanaudın şegine jetken eken Parsı imperatorlar Kisralar deydi koy endi olar. Akasira deyip aytadı arapça. Tipte sonday jañağı nege jetti Parsının patşalar Yazdajurt 2-nji degen sol Kisralardın biri patşalarının biri özünün kızların istedin boğan nekesini alatın boğan eken. O kay katından duğanda bilmek deydi o kızın şey. Sonday lassız bolup ketken saray özünün kızın ınatıp kalsa da onu istedin boğan deydi. Aslında ötkizip çıkartın boğan deydi. Keyin onu özünün kızı deyip estin onu öldürtüp tısaytın boğan deydi. Жаң, ишқандай адамның не жоқ? Құны жоқ адамның. Бахрам Джубайн деген патшасы да болған дейді Парсының. Бахрам Джубайн деген. Ол кісіні, ол кісі өзінің ұнатқан қарындастарын, әпкелерін некесіне алатын болған дейді. Бір әкеден, бір шешеден туылған өзінің әпкесі қарындасы ұнаса, көңіліне жақса, бір жер ұнатса, бір жер дереу оны неге алып кететін болған дейді. Төсекке апарып алып кететін болған дейді. Мінекей сондықтан пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтады ғой. Инна Аллаха назара иля ахлил ард дейді. Алла тағала жер бетіндегі бүкіл адамзат баласына назарын салды дейді. Фа мақатахум арабахум ва ажамахум дейді. Сөйтіп Алланың ашу ызасы арабқа да ажамға да түсті дейді. Ажам деген арабтан өзге ұлттардың барлығы. Бүкіл жердің бетіне Алланың несі түсіп тұрды дейді дәл сол кезде. Ашу ызасы түсіп тұрды дейді. Илля дейді пайғамбар. Илля бақоя мен әхлил китап тек қана азғантай ғана кітап иелерінен басқа дейді. Демек, мына Шамдағы, мына жердегі Мәдинадағы болуы мүмкін бірнеше кітап иелерінен басқасының барлығы неде? Түгел Аллаға серік қосуда жатты. Анық. Міне осындай заман шыңырау шегіне жетті. Ластықтың тозғандықтың, азғындықтың шегіне жеткен кезде Алла Тағала не істеді? Алла Тағала жердің бетіне жақсылықтың келуін қалады. Міне сол жаңағы Сәлмән Фариси, білеміз барлығымыз радиоланған қиссасында келеді. Бәрі біледі ол Сәлмән Фарисидің. Дұрыс па, Асфаханнан шықты мынау Ираннан. Сөйтіп аралап жүрді, жүрді. Пәлім 5000 ба, 7000 ба километр жүрген екен ол кісі сол ақиқатты іздеп ше. Сонда барады, анау христианның қолында болады, өліп қалады, дұрыс па? Өліп баратқан кезде айтады, не деп айтады? Пәленге бар, сол ғана білуі мүмкін дейді. Оған барады, ол өліп қалады. Соңында 3-4 кісі де өткеннен кейін не деп айтады? Болды дейді. Енді құрма шығатын жаққа қарай бар деп айтады. Соңғы заманның пайғамбары келетін уақыт болды дейді. Демек, сол жерде Сәлмән Фариси кездескен кітап иелері нешеу? 3-4-ті уақ. Міне, жа пайғамбарсам хадис осы. Илля мин бақоя әхлик. Тек қана кейбір кітап иелерінен басқасының барлығына Алла келіп атыма байланыс. Алланың ашуы түсіп тұрды дейді ана қараңыздар. Енді сол нәрсенің барлығы міне пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның келуіне бір үлкен себеп болды десек қате айтқан болмаймыз. Солдай күндердің бір күнінде мына жерде біз жазбаппыз ғой. 610 жылы осы біздің жыл санауымыз бойынша 610 жылы 10 тамыз айында август деп айтайық иә біле тамыз айында 10 тамыз күні пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям жасы 40-қа толған кезде иә 40-қа толған кезде рамазан айында пайғамбар сам туылған ай қай рабиул ауал ай дұрыс па міне қазіргі ай рабиул ауал ай рабиул ауалдан кейін қандай бар рабиул ахир бар иә рабиул сани деп айтады одан кейін жумадул ула жумадул сани одан кейін реджеб шағбан рамазан 40-қа толғаннан кейінгі 6-шы айында не келді? Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға пайғамбарлық күмбездің соңғы кірпіші болатын міндет жүктелді.
Peygamberlik mindet çüktürdü. Hayra ın, bağırlığımızda belgeli oğayğada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayra ın göründe oturgan kezinde jağı Ayşe anamızın rivayet etken hadisinde keled. Bilesizdir, jağıday sonday biyiktikke Peygamber sallam bir neşe kündür jağı jatıp kalatın kezde Hadişe anamız tamağa kep beretin kezder boğan eken anan karanızdır. Hadişe anamızın jası ol kezde şamamen 55'de. Özü 8 kursak kütürgen oksu. 55'degi ayel. Ana жоғарыда қира үңгірне шығып көрдіңіздер ме барған барғандар бар ғой ә шығып көргендер ә екінші рет шығуға қалай болмай қалады ә екінші рет шыққың келмей бір бауырымыз жаңағы енді қазір баспалдақ салып қойғанның өзінде сондай ойланып қаласың қалай мына екінші рет шығамыз деген бір бауырымыз шығып баратқан ғой соң бір 100 метр ма 50 метр көтерілген енді ана шаршап қалған ғой Басболдық аяғы ауырып сөйтіп отса бір түрік бауырымыз келе жатыр дейді. Ә не болды десе осы жерден қайтам ау деген ғой жаңағы қау бауырымыз. Түрік айтады дейді пайғамбарға деген махаббатың осы жерден бітіп қалды ма деп айтады дейді. Қаншама мәрет мініп түскен кезде бір мінуге жарамай қалдың ба деп айтады жаңағы. Мә ана сөзден кейін дейді дырылдап тоқтамастан шығып бардым дейді қира жаңағы үңгірне жоғарыда. Ең шыңында үңгір. Ең шыңында. Мен соқсап Оңай емес негізі бір шыққан адам екінші рет Хадиша анамыздың шығуы 55 жастағы 8 құрсақ көтерген әйел адам. 8 құрсақ деп атқаным пайғамбар самға дейін 2 құрсақ көтерген. Я айттық оны өткен сабақтарда. Сондай әйел ғой енді Алла таңдап берген. Сол барып шығып келіп жаңа тамақ апарып тұратын болған дейді арасында. Міне сөйтіп Рамазан айында 20-шы күндерінен былай қарай. Енді нақты айта алмайды оны ешкім. Не 21-сі ма, не 23-сі ма, Рамазан айының 20-сынан былай қарай болған уақытында кештердің бір кешінде Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям үңгірде отырған кезінде кім келді дейді? Жәбірейіл әмин келді дейді. Мінекей бүкіл пайғамбарлар мен Алла Тағаланың арасын байланыстырушы, я Алла Тағала мұқтаж емес періштелерге, бірақ не? Оның жаратылыстағы міндеті сол. Жәбірейіл алейхиссалам. Сол пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға келді де, не істеді дейді? Баурап алды дейді. Сөйтіп пайғамбар салсам деп бір рет қысты да иқра деп айтты дейді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям мә ана би қариин. Енді ана өзінің бейнесінде көріп тұр ғой Жәбірейіл алейхиссалам. Пайғамбар салсам сондай қорқып кетеді да, мен оқи алмаймын ғой дейді. Жәбірейіл алейхиссалам оны екінші рет қысты дейді. Иқра деп айтты дейді. Оқи алмай анау оқи қат сондай қысқандығы дейді. Жаным қиналып кетті дейді пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады. Жаным үшінші қысқан кезде бұрынғы екеуінен де қатты қысты дейді пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Сонда не шыбын жаным көзіме көрінді дейді. Адамның жаны сондай қатты қысты да қысып тұрып не істеді? Босатып жіберді. Иқра бисми раббикаллази халақ деген аятты оқыды дейді. Иә, бисмиллаһир рахманир рахим. Аса қамқор, мейірімді Алланың атымен бастаймын. Оқы жаратқан Раббыңның атымен дейді. Аяттың жалғасында Иқра бисми раббикаллази халақ халақал инсана мин алақ. Ол сондай Алла адамды жабысқақ ұйыған қаннан жаратты дейді. Жабысқақ деген ананың жатырына жабысып қалатын ұйыған қаннан жаратты. Иқра оқы. Ва раббукал акрам. Сенің Раббың аса ардақты, аса жомарт дейді. Аллази аллама бил қалам. Ол сондай Алла адамзатқа не? Қалам менен жазуды үйретті дейді. Ана қараңыздар. Қалам менен жазуды дейді. Ілім. Ілім немен болады? Жазумен болады. Ілім жазумен болады. Болды. Ілім сөзбен, ауызба ауыз жеткізумен не болмайды? Ілім болмайды. Ілім жаз. Бүкіл даму немен болады? Жазумен болады. Сосын не дейді? Аллямал инсана ма лам яалам. Ол сондай Алла адамзатқа білмеген нәрсесінің барлығын не істеді? Үйретті дейді Алла. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сондай қорқып кеттім мен дейді, иә? Сөйттім де не істедім дейді? Қаштым дейді. Ал енді сізге баспалдақ қойып қойған қира үңгір туралы айтып жатырмын мен. Баспалда қоймаған қира үңгір толар ойлай беріңіз сіз. Ана жердегі қате бір қадам бар ғой, таудан түсіп келе жатқан адамның қате бір қорыққан кезде адам қалай қашады мысалы, дұрыс па? Иттен қашқан кезде деген қарамайсың ғой іштеңеге. Забор, павор бәрі кетеді.
Сол сия қорққан адамның қашқаны ондай жаратылысты көрмеген пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям егер де бір қате қадам жасағанда дей не болып қалады? Жерге түскенге дейін шашылып қалады пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям денесі. Ана таудың шиқырлығы сондай жаңағы тастарының ше шашып тастайды жылма-жылмаңды. Содан пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям не істеген? Түскен от тік-тік-тік-тік-тік қашып үйіне қарай жүгірген. Заммилуни заммилуни деп. Мені бүркеп тастаңдар, бүркеп тастаңдар. Сонда Хадиша анамыз не деді? Жынтсың ба, Мухаммед, не істейсің? Өзің өзің жүгіріп. Көрпені әкел, бүркеп таста, анам деген, жоқ, міне ақыл тоқтат. Міне Алла Тағаланың таңдап бергендігі жайлы келе береді байға Хадиша анамыз не. Сондай парасатты әйел не істеді? Ешқандай үндеген жоқ. Айтқан істеді ғой. Келді де бірден орап тастады пайғамбар саласаң. Ал өмірдің мәнісін түсінбеген жас біреу болатын болса қалай болуы мүмкін еді? Хадиша анамыздың орнында басқа біреу. Жансың ба? Не түннің ішінде жүгіріп келіп ора-ора деп. Өзің неше күннен бері үйде жоқсың деген сияқты неше түрлі әңгімелер айту мүмкін ғой, дұрыс па? Бірақ Алла Тағала сол Хадиша анамыз ғалымдар дейтін көп абзалдығын келтіреді. Даналығын Хадиша анамыздың сол пайғамбар саласамен некелесуінде. Иә? Сөйтті де пайғамбар саласам сол жерде жатты. Жаңағы қорқынышы сейілгеннен кейін көрпесін ашты да Хадиша анамызға айтты ғой, ей Хадиша деді, мен өзіме қатысты болған нәрселерден қорқа бастадым дейді анаға. Мен бірдеңе көріп келе жатырмын дейді да, өзіме қатысты болған нәрселерден. Сонда Хадиша анамыз не деді? Тағы да керемет тілек оқырсыңшы, ей Мұхаммед дейді, сен көршімен дұрыс қарым қатынастасың дейді анаға. Көршімен туған туыстың арасын үзбейсің дейді. Қорғансызды қорғайсың демеу бересің, жолда қалғанның жәрдемшісің сен дейді. Алла сені қорғылмайды ей Мұхаммед дейді. Қандай демеу анау әйелдің демеуі бар ғой еркекке беретін. Ой бо, ондай мотивация ешкім бере алмайды. Жаңа бір ағаш ұстазы болған ғой, сәл тақырыптан шығып кете тұрайын енді, келіп қалды ойыма. Ағаш ұстазы болған. Бұл жарықты жаңағы патша жаңа ағаш ұстасы, өзі ауылда бір ағаш ұстасы екен сол патшалықта. Соған бірдеңе істеткен, бұл бір жерінен дұрыс ұнамай жаңа размері келмей қалған ба патшаның отыратын бірдеңесі ма, соны мына өлімге кесіңдер дейді ғой ана патшаның жаңа. Ағаш ұстасын өлімге кесіпсіңдер дейді. Не бұл бізбен мазақ қылып ойнап жүр ма дейді. Сонымен жаңа хабар келеді, ертең таңертең жайлап келе бер сарайға қарай, болмаса өзіміз алып кетеміз, сені өлім жазасына үкім шығарылып жатыр. Бүкіл халық шулап жатыр, бір түйір ағаш ұстасы өзі. Сонымен кешкісін әйеліне келіп қоштасады ғой енді. Жақсы аманшылық болсын әйтеуір. Біз кетіп баратық ертең біз деп. Сонда әйел айтады. Ей жұбайым дейді. Алла ғана жалғыз дейді да. Алла ғана жалғыз. Бірақ тығырықтан шығатын жол өте көп деп айтады. Ана қорқып дірілдеп атқан адам ғой, ертең өлесің деген адам қалай жатады? Ертең өлесің десе біреу сөйтіп жата алады ма оңай? Дірілдеп қиналып ұйықтай алмай тыпыршып жатқан соң әйелінің бір сөзімен рахаттанып ұйықтайды ғой. Алла жалғыз дейді, уайымдама дейді. Бірақ есіктер көп дейді да, тығырықтан шығатын. Сөйтіп ұйықтайды. Таңертең даң даң дарбазаны қағып жатыр, жаңағы шықса нөкерлер келіп тұр дейді. Қолын бүйтіп шығып бара жатса, болды сен керегің жоқ, патша түнде дүниеден өтіп кетті деп айтады дейді жаңағы. Бұл мына өлімге кетіп баратын деп қолын шығарып тұр ғой жаңағы кісендей біріңді деп. Сөйтіп барып әйелінің бетінен сүйіп алған екен. Соқсап жаңағы әйел адамның айнесін айтып жатқанмын ғой, еркекке беретін. Сол Хадиша анамыздың сондай парасаттылығы, кемелділігі сені Алла қорғылмайды деді ғой. Бірақ жүрші ей Мұхаммед, көкеме барып қайтайық деді. Уарақа ибн Науфал. Көкесіне қарай кетіп бара жатқан кезде, біз осы жерден сәл тоқтата отырайық та, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямды Жабраил алейхиссаламның неліктен баурап қысқандығына ғалымдарымыздың несін айтайық? Өздерінің іштихады ғой енді, көзқарастарын айтайық. Ғалымдарымыздың кейбірі айтады, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямды осылай баурап алып жан жаққа қаратпай қысуы дейді. Қаратпай қысуы не дейді? Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның көңілі басқа нәрсеге ауып кетпесін деген дейді. Еш нәрсе жоқ. Іштеңені көрмейді кімнен басқа? Жабраил алейхиссаламнан басқа. Және оған оқы, оқы, оқы үш рет айтты, дұрыс па? Үшіншісінде барып не істеді? Жіберді. Үш рет айтуының себебі дейді, ол алып келген ілім бар ғой Құран. Үш нәрсені қамтитындығының ишарасы болуы мүмкін дейді. Біріншісі не?
Kur'an kanday nerseler kamtit? Allah'ını pek diyor, dert diyor, tavhid elimdirinden tırat. Nasıl mı? Yerden kol kol Allah'a atı gizde tüsündüp birim, jaksılabı inşallah. Ana kol kol Allah'a atı süresini tüsündü. Tavhid elimdiri, Allah'ın jalgızda o pek diyor, dert diyor elimdiri. Birinci Kur'an'ın kamtitini. Екінші нені қамтиды Құран? Қиссаларды, пайғамбарлардың өмір баянын, қиссаларды қамтиды. Әулиелердің қиссаларын, дұрыс па? Үшінші? Шариғи үкімдерді міне. Үш рет қысуындағы, үш рет иқра деп айтуындағы не? Осы болса керек деп айтады кейбір ғалымдар. Мықты нелерді шығарып берген астында даналықтан. Міне сондықтан енді біз Құран, Құран деп айтамыз ғой енді өзіміз Аллаға шүкір айтып Bizim kitabın ne dese kişkentay balan özü kaz Kur'an deyip aytadı o ya paygambarın gibi Muhammed deyip en so Kur'an degen ne mağına bere degen ya Kur'an degen ne eken sözdik mına tildik mağınası var go özü bizde şariatta iki mağına beret her bir nerse birincisi tildik mağına ikincisi termindik mağına tildik mağınası ne Kur'an'ın ğalımdar bir neşe tildik mağınasını bergen birincisi Жо-жо, ол терминдік мағынасы. Сөз тілдік мағынасы жақындау деген. Құранның бірінші тілдік мағынасы жақындау деген. Екіншісі жинау деген. Үшіншісі қайта-қайта оқу деген. Төртіншісі имам Шафиғидің сөзі ол мүлдем ешқандай мағына бермейді деген сөзі. Құран Құран солай болды. Оған не бермейміз дейді? Ешқандай мағына бермейді. Құдай Құдайдан түскен кітап солай дейді. Енді қараңыз, үш сөз не айттым? Біріншісі жақындау. Екіншісі жинау. Үшіншісі қайта-қайта оқу. Енді қараңыз. Бүкіл ғылымды жинақтаған кітапты Аллаға жақындау мақсатында қайта-қайта оқу. Иә? Керемет. А бұл терминдік мағынасы емес бірақ. Терминдік мағынасы Фатиха сүресінен басталып, Нас сүресінен аяқталатын араб тіліндегі Әлемдердің Раббысы Алла Тағаладан жіберілген ең соңғы пайғамбары Мұхаммедке түскен не? Кітап. Не Құранның анықтамасы осындай. Сүйтті ғой, Құран деген сөз, иә? Жақсы. Енді ары қарай кете береміз. Сүйтіп пайғамбар салсам мен Хадиша анамыз кімге келді? Уарақа ибн Науфалға келді. Уарақа ибн Науфал әнжеде жазып қойдым. Уарақа ибн Науфал мен Зайд ибн Амир деген екі кісі жайында. Бұл екі кісі жолдастар екеу, достар. Надандық дәуірінде Құрайыштың істеріне қатыспаған кісілер екен. Пайғамбар салсамның пайғамбар келмей тұрып Құрайышты білесіздер оны істеген, иә? Пұттарға арнап мал сойды, жаңағы құмар, бірдеңе, арақ, шарап. Бұл екеуі еш нәрсесіне қатыспаған кісілер екен. Себебі екеуі Шам жеріне барып, ақиқат дінін іздену үшін екеуі Меккеден шығып кеткен болар. Сөйтіп кімді Уарақа ибн Науфалды христиан діні қанағаттандырады. Сөйтіп бұл Христиан дінін қабылдайды, Уарақа ибн Науфал. Зайд ибн Амир ше? Ештеңе қанағаттандырмайды ол кісіні. Яхудимен сөйлеседі? Болмайды. Христиандармен сөйлеседі? Болмайды. Соңында барлығымен сөйлесіп болғаннан кейін айтады ғой, мен жүзімді дейді. Ибраһимнің Ханиф дініне қарай бұрдым. Алла, мен саған қалай құлшылық қылатынын білмеймін дейді. Бірақ мен сені жалғыздап өтемін дейді. Сөйтті екеуі қайтадан елге қайта деген. Біреу христиан. Енді қараңыз, христиан болған кісі демек нелерді оқи алады? Таурат пен Інжілді оқи алады екен бұл кісі. Меккедегі бірден бір жазу оқуды білетін сауатты кісі осы Уарақа ибн Науфал екен. Енді жа Зайд ибн Амир туралы айттық қой, соны аяқтап кете салайық. Бұл кісі пайғамбар салысам мен кездескен екен Зайд ибн Амир, бірақ пайғамбар салысамға пайғамбарлық келмей тұр. Сонда жаңағы мен қанағаттанбаймын деген кезде айтқан яхудидің сөзі бар екен, қанағаттанбасаң ақырғы заманның пайғамбары келетін уақыт болып қалды, соны күт деп айтқан екен. Қаяқтан келеді? Сендер келген жақтан келеді деп айтқан екен. Олай болса қайтам деп қайтқан екен бұл кісі. Кейбір хабарларда айтады, бұл екінші сапарында болған дейді. Екінші сапарында. Сөйтіп жолдан келе жатқан кезде бұны не істеген дейді. Жолдан келе жатқан кезде бұл қарақшылардың қолына түсіп қалып, сол қарақшылар оны өлтірген дейді. Өмірден өтіп бара жатқан кезде айтқан сөзі бар, тарихта жазылған. Я Алла, мен жолға алмай қалдым дейді міне. Ақырғы заманның пайғамбары шығайын деп тұрған кезде. Дәл сол кезде пайғамбар салсаңдар қағбаны жаңартып атыр екен. Демек, неше жас? 35 жасында. 5-6 жылдай қалып тұр екен ғой. Мен кездесе алмай қалдым, я Алла, деп айтады екен. Ақырғы заманның пайғамбарымен, бірақ менің ұрпағымды кездестірші деп сөйтіп өлген екен қарақшылардың қолында жаңа кісі.
Bunun ұрпағы кім? Бұл ұрпағы Омар радиллаһуның күйеу баласы. Сәйд ибн Зайд деген жәннатпен тірі күнде сүйіншіленген 10 сахабаның бірі, ана қараңыз. Алланың құдіреті ең алғашқы болып исламды қабылдаған кісілерден осы кісінің баласы екен. Сәйд ибн Зайд ибн Амр ибн Науфал деген. Озақ бітті қатып. Сәйд ибн Зайд деген кісі. Көрдіңіздер ма? Әкесінің сондай ықыласы соған жеткізді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бірге бұл жаңағы айттым ғой, алдарына тамағы келіп қойылады ғой, жаңа пұттарға сойып. Екеуі де бастартқан ғой. Пайғамбарлық келген жоқ әлі. Екеуі де бастартқан. Қызын көмейін деп жатқан кісіні көрсе, Уарақа ибн Науфал екеуі барып, қызыңды бізге бер, егер ризықтан қорқып көмейін деп жатқан болсаң деп айтады екен да. Қыздарын алып алып өсіреді екен. Өскеннен кейін керек болса ал, керек емес болса ұзатамыз деп айтады екен. Ана. Надандық дәуіріндегі нәрселер бұл кісінің ақылына сыймайтын болған. Сондай болады адамда, қоғамда сондай адамдар бар өзі. Кәдімгідей жүрек көзімен ақиқатты көретін адамдар бар. Сондай керемет кісілерден болған Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтады. Енді сұрап келеді, Омар ибн Хаттабтың көкесі ғой бұл. Омар ибн Хаттабтың көкесі. Сол сұрап келген кезде айтады, біздің көкеміздің жағдайы не болып жатыр дейді ғой. Зайд ибн Амрдың. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады, ол қиямет күні бір өзі бір үммет болып тіріледі дейді. Алғыр. Бір өзі бір үммет болып тірілетін кімдер негізінде? Пайғамбарлар тіріледі. Көрдіңіздер ма? Пайғамбарлар, пайғамбарсан бір үммет, дұрыс па? Ибраһим бір үммет деп айтады Құранда Алла Тағала. Бір үммет деген бір жамағаты бар деген сөз ғой, бір артында бір ілесетін. Сондай болып тіріледі. Яғни оның несі? Мәртебе. Тағы бір хадистерде келеді пайғамбарсан. Алланың оған не? Жәннатта екі тал беріп жатқанын көрдік біз деп. Енді жәннаттағы талдар білесіздер, биіктігінің өзі бәленбай 100 жыл аттылы адам жете алмайды деп. Яғни мәртебесі осындай дәрежеге жеткен неліктен? Құлшылық қылуды білген жоқ, бірақ не? Жүрегімен Құдайды жалғыздап өткен екен. Мен білмеймін деп айтқан. Ана Абу Бәкір радиллаһуның қызы бар, Әсма деген. Әсма бинт Әби Бәкір. Сол Әсма айтады, мен өмірінің соңғы жылдарында жаңа кетпей тұрып сапарға кімді көріп қалдым дейді. Зайд ибн Амрды қағбаға арқасын сүйіп отқанын көрдім дейді. Құрайштың істеп жатқан нәрселерін көріп отырды да айтты, "Я Алла, мен қатысым жоқ бұларға" деп айтады дейді ана. Я, менің қатысым жоқ, я Алла, бұлардың істеп жатқанына. Мен сені жалғыздап дейді. Пәк деп өтем, саған қалай құлшылық қылу керек екендігін білмесем де деп айтқанын естіп қалдым дейді. Кім? Абу Бәкір радиллаһуның қызы айтады. Сондай керемет кісі болған екен. Енді машалла. Енді Уарақа ибн Науфалына қайтайын, жолдасына, қайтадан жолдас баласына. Бұл кісі со не? Христиан дінін қабылдаған, кәдімгідей сауатты кісілердің бірі дедік. Сонда Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям Хадиша анамыз ертіп барып айтады ғой, "Мұхаммед, көргеніңді айтшы көкеме" дейді. "Көке, мынау бірдеңе болып жатыр біздің үйде" дейді. Сөйтіп Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям болған оқиғасын бәрін айтады ғой. Болған оқиғасын бәрін айтқан кезде Уарақа ибн Науфал айтады, "Ей, саған келген намыс қой" дейді. Намыс қой. Бұл ілгеріде Мұсаға келген дейді, ана қараңыз. Енді саған келген, демек біздің кітаптарда келген ақырғы заманның пайғамбары сен екенсің ғой дейді, ана қараңыз. Бірақ ол кісі соқыр дейді әлі пайғамбар сам сол сәтте көріп тұрған жоқ ол. Өйткені қартайып қалған. Соқыр. Намыс қой деген не ол намыс? Жабраил алейхиссалам ғой деген. Намыс деген сөз мағынасы. Сыр сандықтың иесі деген мағынаны береді. Алланың құзырындағы кейбір ілімдердің иесі деген. Яғни Жабраил алейхиссалам сипаты, екінші атауы Тауратта келген. Сен саған келген намыс қой дейді. Сен ақырғы заманның пайғамбарысың. Енді елің сені дейді қара. Бірінші не істейді? Өтірікке шығарады дейді. Екінші сені азаптайды дейді. Тура мына кісінің айтқан нәрселері ретретімен болады ғой. Бірінші елі өтірікке шығарады дейтін келеміз бәріне. Екінші не істейді? Азаптайды дейді. Азаптың соңын неге шешеді бұлар? Өлім жазасын шешеді пайғамбар сам. Содан кейін барып не істейді? Қауымы сені қуып шығады деп мінекей. Қалай білген деймін да? Қалай білген десек, ана кітапта пайғамбарларға солай істелген екен ғой өйткені. Бұған дейінгі. Сонда ана екеуін де үндеген жоқ дейді пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Үшіншінде не деп айтты? Еліңнен шығарласың деген кезде сөйле жіберді дейді пайғамбар. Мені елімнен қауым қуып шыға ма деп айтты. Ғалымдарымыз айтады, адам елінен азап тата береді дейді. Батпауы мүмкін дейді. Елі өтірікке шығарса, қайғырып, бірақ ол да не істемеуі мүмкін?
Katta əsir etpeu mümkün deydi, özünün eli qoy deydi. Bırak adamda elinen quatın kезде ne bolады? Adam qiyin bolады deydi, elden jer audarlatın bolsa. Sonda meni elden quup çıga ma deyip aytdı paygambarsam. Paygambar salsam bu jerde neni körsetti deydi qalımlarımız? Her bir adamın tuğan yerge degen mahabbatının bolatındığını körsetti deydi. Sonda jağı Varaqa ibn Nawfal aytdı deydi. Allah sen siyaqtılardın barlığın estetken deydi. Qaumının qolumen çıqartqan deydi. Yani haqiqatta aytqan kişilerdin barlığı qaumdan quulat deydi sen siyaqtı. Sen de quulasın. Atteng ay deydi ana kişi aytadı Varaqa. Atteng ay sol sätlerde men senin qasında jardemşi bolup jürsem qoy deydi. Bırak atteng ay degen sözinde bir jağı belge bolğanday bu kişi sol paygamberimizden kezdeskenden keyin bir aptağa jeter jetpes waqtta dünyadan ötüp ketken eken. Paygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin paygamberliğin tuñğıш moyındağan kişi kim? Varaqa ibn Nawfal bolğan. Paygamberliğin moyındağan, elçilik kelgen joq ali, elçilik mindetin jüktiret. Dürüst pa? Endi bunu paygamber etip tañdadı qoy Allah Taala. Elçilik mindet kelemiz qay süremen jüktiret. Sol paygamberlikti tuñğıш moyındağan kişi kim eken? Varaqa ibn Nawfal eken. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sahabalar kelip sıraydı. Varaqa jağdayı qalay dep sıraydı. Qızıq qoya bärine. Biledi qoy endi osı oqiqaların bäri solay bolğandığın. Sonda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat, "Men onun jannatta asem kiyimmen jürgenin kördim" dedi. Hadisler 4 ba 5 hadis kiret. Barlığı bir-birin quwattap ne istiydi? Bir-birin quwattap o kişinin jannatta ekendigine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem işara berip ketdigini aytat. İki ude nelik boldı? İki ude jannatlık boldı. Qanday baxtlı adamlar maşallah. Süytti de endi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üyine ketti. Jağı Hadis anamız bugün ne qılıp atır? Süyt jürgen kezlerinde jağı toqtap qaldı o jağı närse. Bağana süre alıp kelgen joq. Bir gün, bir apta joq. Tım tırs. Endi biz birinci sürede bu sürenin adı negizi İqra emes ya, bu sürenin adı ne? Alaq süresi ya, bilip jürüngizdir. Eñ tuñğıш tüsken süre bu Alaq süresi. Alaq degen ne mağına beredi degen? Ya uyğan jabısqaqqan degen mağınan beredi. Sol jürgen kezlerinde qaytadan paygamber ne istiydi? Hayra üngürine barıp qaytayın deydi. Arada 10 gün ötkenden keyin en jaylap sağınışı oyana bastaydı paygamber sallam deşi. Сүйтіп Хира үңгіріне барады, күтеді, іштеңіз жоқ, Рамазан бітіп атыр деген сияқты ғой. Сүйтіп қайтадан қайтып келе жатып, Хира үңгірінен түсіп атса, көкке көзім түсіп кетті дейді ғой пайғамбарсам. Көк пен жердің ортасындағы күрсіде отқан мынадай орын, орындық деп айтамыз ба? Тақ деп айтайықшы. Күрсіде сондай отырған әлгі Хирадағы келді дейді ғой. Сүйттім де мен қаштым дейді ғой жаңа жерде қайтадан істеді пайғамбар қашты ғой үйіне қарай жүгіріп барында үйге кірді деп пайғамбар сам не істедім дейді енді дәссируни деп айттым дейді ойбай қымтап тастаңдар деп айттым орап таста деген ғой тағы да сүйтіп атқан кезімде не істеді ауду биллахи мин шайтанир раджим бисмиллахир рахманир рахим я айюхал муддаффир деп айтты дейді жаңа келуші Ey bürkenüşi. Allah Teala Peygamber sana hiç kaçan ya Muhammed deyip aytpagan deydi. Ya eyyuhal muddassir. Ya eyyuhan nabi. Ya eyyuhal muzzammil. Gördünüz mü? Allah Teala en ne ademi sözlerin arnagan deyip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Başka peygamberlere aytkan kadın tikile atın. Sonda ya eyyuhal muddassir. Ey bürkenüşi. Kum fe enzir deyip aytırıydı. Turda болды енді дейді. Шықта ескерт айналам. Адамдар надандықтың, шіріктің батпағына батып болды. Енді турда не істе? Ескерт деп отыр. Міне осы аяттың түсуімен пайғамбар саллаллаху алейхи ва саламға не жүктелді? Елшілік міндет жүктелді. Енді ескерту керек болды. Одан кейін не дейді аяттың жалғасында? Ва роббака факаббир. Раббыңды ұлықта дейді енді шықта. وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ киіміңді тазала дейді ана қараңыздар адамдардың арасында аналар сияқты қан қан болып жүр ме дейді алла тағала аналар бар ғой жаңағы пұтқа арнап сойған малдарының қанын не істейтін болған тәбәррүк жасайтын болған
Juma bul kiyimdi deyip şey. Kan koydusu juma buldu. Uybay boğan jak kurbanlıktın malının kanı tegen deyip. Kan kan kiyim ben istedim boğan. Şüredim boğan. Kiyimin de tazala deyip atır Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Dağuat aytatın adamının kiyimi ne bol gerek? Taza bol gerek. Adam senin jirkenip kaçpaytın bol gerek. Bu bizge de aytılıp atkan derse. Müslüman adamların barlığına aytılıp atkan derse. Adem bol jür gerek Müslüman. Ve thiyabaka fatuh ve rujza fahjur. Bükül bunau adamlar batkan batpak var koy, şirktin batpağı, lastık nazislerden bit bur deydi. Sen müldüm jolama deydi. Yani onların da jolauın ne isteme? Kalama deydi. Biz de sonuçta ne deydi? Müslüman adam özgenin küpürlükte ölüne razı olmağı gerek degen osı. Dırıs pa? Başka bir ödün küpürlükte ölüne Müslüman adam razı olmağı gerek. Yani o barınça oğan imanda İslam'da jitkisip ketu gerek. Wala tamnun tastakthir deydi Allah Taala aytat ayatın jargasında. Wala az narseni istep köp narseni dämetpe ey Muhammed deydi. İstegen isingdi mindetsin koyup jürme deydi. Odan keyin wali rabbika fasbir endi sağan ulu alapat surapıl neler geledi? Aşık soğuslar geled sağan deydi. Qaramı tikeley sağan. Sol kezden iste wali rabbika fasbir Rabbin üşin sol istin barlığına sabır sakta deydi. Ne osı ayetler tüskenden keyin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga peygamberlik mindet jüktelidi. Jäne ne istey bastadı? Sürüler birinen soñ biri tüse bastadı. Birinci İqra süresi tüstü ma jaña Alaq? Ekinci Muddassir tüstü. Üçüncüsü Nun süresi tüstü. Bismillahirrahmanirrahim. Nun vel kalami ve ma yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Nun deydi Allah Taala. Allah da mısqa hiç kim bilmeydi manasını. Wal qalami ve ma yasturun. Tağı da aytıp atır Allah Taala neni? Bilim de aytıp atır. Bu din bilimnin üstüne kurulgan din deyip atır qoy Allah Taala. Wal qalami ve ma yasturun. Qalamğa ant etem deydi Allah Taala. Jäne ol jazatın närselerge ant etem deydi. Allah Taala tunguş jaratkan jaratılsın ne özi? Qalam. Allah Tağalanın tunguş jaratkan jaratılsı kalam. Kalamga aytı kıyametke deyinge olatın nersen bärin jazdı. Mine. Rabbinin sağan bergen nıgmeti men ey Muhammed sen jındı emessin korkpa dep. Endi o jındım ba dep oylap qoyup atır qo payam. Jındı emessin sen dep korkpa dep atır Allah Tağala. Qalay küçtü rahattanıp atır Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Odan keyin ne tüstü? Neşinci sürene aytım men? Üçüncüsünü aytım men? İqra, Muddassir, Nun odan keyin Fatiha suresi tüzeldi. Nege Fatiha suresi tüzeldi? Öйткені Cebrail aleyhisselam осы аяттарды әкеліп атқан кезде Пайғамбар салсамды Меккенің жоғарғы бөлігіне апарды дейді. Сөйтті де жерді қанатымен ұрып су шығарды дейді. Сөйтіп Cebrail aleyhisselam дәрет алды дейді бірінші. Пайғамбар салсамға көрдің бе деп айтты дейді қалай дәрет. Сөйтіп сол жерде нені үйретті? Тахарат алуды үйретті дейді Пайғамбар салсамға. Және сол жерде оған намазды үйретті, ана қараңыздар. Намаздың кілті не ол? Фатиха ғой. Намаздың іші Фатихадан тұрмай ма өзі? Дұрыс па? Сол Фатиханы алып келді дейді Жабраил алейхиссалам. Міне сол намазды үйретті де, енді қашан оқитындығы жайында кейін келіп, уақыттарын көрсетті дейді. Қашан оқиды? Екі ақ рет оқыған Пайғамбар салсам. Намаз бес уақыт парыз болғанға дейін, екі ақ рет намаз оқыған күн шығудан бұрын және күн батудан бұрын. Яғни таңмен нені оқыған? Асыр намазын оқыған Пайғамбар салсын. Енді ол кезде таң асыр деген жоқ. Екі уақыт намаз. Күн шығудан және күн батудан бұрын. Бұл төртінші сүре ма? Бесінші сүре не? Я айюхал музаммил деген сүрені түсірген дейді ғалымдар айтады. Ол да оранушы деген бағана бірінші сипатына сай. Құм илля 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 қалила тұр енді түнде. Тағаш намазына қатысты. Одан кейін алтыншы не түскен дейді? Қараңыздар. Бұл нәрсені реттікті білетін бе едіңіздер қалай түскен Құран аяттарын? Енді бұл түгел сүре емес, аят аят болып түсіп жатыр. Кейін ол жинақталған сүре болып. Алтыншы түскен сүре уаддуха сүресі екен. Не осылай осылай кете береді дейді сүрелердің түсу реттілі. Уаддуха валлайли иза сажа. Мына сәскенің уақытына ант етемін деп басталады Алла Тағала аяттар. Енді қараңыздар. Пайғамбар сасын бұл үйреніп келген нәрсесін бәрін кімге айтып жатыр? Хадиша анамызға айтып жатыр. Өйткені
Сол аяттар келіп жатқан кезде ең бірінші болып исламды қабылдаған кісі кім? Жер бетінде тұңғыш исламды қабылдаған кісі Хадиша бинт Хуайлид. Анамыз. Пайғамбар саллаллаһу алейхи әйелі. Көрдіңіз бе? Барлық істе жәрдем болып отыр ғой Хадиша анамыз. Субханалла, кейбір ғалымдар айтады ғой. Пайғамбар саллаллаһу алейхи әйелінің дінінің дейді. Дінінің өміршеңдігі, үмметінің көптігі несіне байланысты дейді? Енді бұл тікелей емес, ойлап қалмаңыздар. Бір даналығы ғой, даналығы. Отырып бір даналап сап, даналығын шеше берді ғой. Мен емес айтқан, баған дейін ғалымдар айтқан, жеткізіп атқан ғой дейді. Жаңағы бір сол даналығы дейді, даналығы. Оның әйелі діннің жәрдемші болған дейді ғой. Нух алейхиссалам 950 жыл бойы шақырған дейді. Пайғамбарымыз 25 жыл шақырған болды. Оның 3 жылы, 60-лық 3 жыл өткен адам дағуат жасай алмай қалады пайғамбарымыз. Ертең келеміз пайғамбарлықтың 7-ші, 10-шы жылдарында дағуат жасай алмай қалады. Меккеде қуып шығады өткен бұлар сыртқа. О, келеміз иншалла. Енді қараңыз, 20 жыл дағуат жасады деп айтайық, кімнің үмметі көп? Нух алейхиссаламдікі ма, пайғамбар саламдікі? Пайғамбар саламдікі көп. Неге? Өйткені Нухтың әйелі артында жүретін болған дейді. Мен күйеуім қуып кеткен деп айтатын болған. Тыңдамаңдар бұны. Мен білемін ғой, төсекте бірге жатып жүрген адамбыз. Екеуміз. Көрдіңіз бе? Бүкіл күйеуінің айыбының барлығын істейтін болған. Ол пайғамбар, ода айып жоқ, бірақ не? Соның несін ашып жүретін болған. Қашан ерінің дініне әйелінің жәрдемі келетін болса дейді, ол ердің діні не болады дейді? Өміршең болады дейді, берекелі болады дейді. Қашан ердің дінін әйелі ұстайтын болса дейді, онда ол ерге қиын болады дейді. Бірақ енді ол да бір сынақ қой, қиын болады дегенде тастап тастауға болмайды. Соңына дейін иншалла. Хадиша анамыздың несі айтып отқан ғой енді. Ой, бұл Хадиша анамыз туралы айта берсек кете берейін тұр ғой. Пайғамбарлық келгеннен кейін шаруа істемеген білесіздер ма? Тек дағуатпен айналысқан. Ақшаң қақты отыр. Хадиша анамыздың малы несі? Имам Рамазан аль-Бути рахмахуллах айтады. Білесіздер, Рамазан Бути танымайтын адам жоқ. Дағуат жасайтын адамды дүниенің тірлігі алаңдатпау керек дейді. Дағуат жасайтын адамды дүниенің тірлігі алаңдатпау керек дейді. Дүниемен алаңдап жүрген кісілер дағуат жасап жатқан адамның несін істеп беру керек дейді? Жағдайын жасап беру керек дейді. Хадиша анамыз сияқты дейді. Хадиша анамыз бүкіл мал дүниесін пайғамбардың жолында жұмсаған саллаллаһу алейхи уассалам. Ол дағуатпен бір, малмен бір айналысатын болса ол не бола алмайды дейді? Дағуат жасай алмайды ол дейді. Қандай? Хадиша анамызға үйленуінің астындағы хикметтерін айтқан кезде имам Бути рахмаһуллах өстіп айтады. Мынау бұл келіп жағдайын жасап алайын деп отыр ба? Жалпы айтып отқанмын, бірдеңе сұрайын деп отқан жоқпын сіздерден, Құдай сақтасын. Біліп жүріңіздер деп отқанмын ғой. Имамдарыңыз бар ауылдарыңызда, дұрыс па? Тілендіріп қоймай, жақсы-жақсы, Алла берген кәсіп бар, не бар, тірлік бар, жасап тастау керек та ол кісіні дүниенің шаруасымен араластырмайтын қылып. Тек сен дағуатыңды жасай бер, адамдарға иман айт, ихсан туралы айт, жақсылық айт, уағыз айт, біз сені неғыламыз деген сияқты. Имамдардың мәртебесін бір көтеріп қояйын. Көтеру керек, өйткені бұл қойшы, басқа нәрсе керек кетейін деп. Жақсы, сираға қайтайық, сонымен не айтып отыр едік жабыз? Хадиша анамыз туралы айтып отыр едік. А, мынаны айтайын деп отқанмын ғой. Ең жер бетінде тұңғыш дейді, ана қарасаңшы. Жер бетінде тұңғыш пайғамбардың аузынан Құран жаттаған кісі кім дейді? Хадиша анамыз. Қандай бақытты берекелі әйел, субханалла. Жер бетінде тұңғыш пайғамбардың артында намаз оқыған кісі кім дейді? Хадиша анамыз дейді. Жер бетінде уахи әкелген дейді. Қирадан кейінгі уахи алып кірген үйі кімнің үйі дейді? Хадиша анамыздың үйі дейді, ал керек болса. Жер бетіндегі түгелімен бала шағасымен исламды қабылдаған кімнің үйі дейді? Хадиша анамыздың. Яғни пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам отбасы ғой енді. Өйткені Хадиша анамыздан кейін дереу қыздар қабылдайды пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам қыздар. Төрт қызды исламды қабылдайды. Сондай бүкіл мәртебе жер бетінде ең жа бір қалмай айтқандай ең тұңғыш пайғамбардан кейін дәрет алған кісі кім дейді? Тағы да Хадиша анамыз дейді. Тахарат алған кісі ше. Сондай Хадиша анамыздың радиаллаһу анха керемет нелері бар екен, абзалдықтары бар екен. Е, Алла ол кісіні кәдімгідей қабыл етті. Ертең иншалла келеміз ол кісіні дүниеден өтетін кезде абзалдықтары жайында тағы да айтамыз. Аллаға енді мынау басы болғаннан кейін өткен сабақтардың несі болғаннан кейін жалғасы болғаннан кейін неге Хадиша анамыз деп кейбіреулер аурады ғой ше кәдімгідей. Неге ол 40-тағы әйелді алды деп ше?
Құрып қалды ма арабтардың ішінде жас қыз деген сияқты. Алла Тағаланың бірінші әйел қылып Хадиша анамызды алып беруінің астында осындай хикметтер бар ғой. Бұл шығарғаны шығарылмай жатқан қаншама хикмет бар. Сондықтан ол нәрсемен адам не істемей қалу керек? Ауырмай қоя салу керек. Өйткені пайғамбар саласамға Алла Тағала өзі таңдап берген әйелдерді. Бүйтіп мен сені аламын, сен алмай. Жоқ. 30-ға жуық әйел өзінің нәпсісін әкеліп ұсынған пайғамбар саласамға. 30-ға жуық әйел. Егер бір нәпсі құмар болса, кел, сен де кел. Жоқ, ондай жоқ. Алла Тағала ал деген әйелдер ғана алынған. Жасын қойын. Кейбірлер не қылады адамды ашуландырады осындай бір сөздер айтады. Не ол қатын құмар бір деңе деген сияқты жаңа. Тек бір пайғамбар саласамға қарсы бір деңе айтылама, соған бір рахаттанады да өзінше бір деңелерді айтып. Несіне рахаттанасың ол? Құдай істеп қойған оны болды. Бірінші қағида сол, бірінші формула сол. Уахимен, Құдайдың істеп қоюымен болып отыр ол. Нәпсімен болса ана 30 әйелдің бәрін алмай ма пайғамбар салсын? 30-ға жуық әйел өз-өзін ұсынған некеге. Мені алыш деп. Шариғатта бірақ рұқсат әйел адам, ер адамға өзін істе, ұнатып тұрған ер адамға өзін ұсынуға. Енді мына жерде 5 минут қалса, біз уахидің түрлерін өтпеппіз ғой. Вахидің түрлерін өтіп кетейік иншалла. Вахи деп айтып атамыз ғой, вахи әкел, вахи деген сөзді көп естіп атқан шығарсыздар. Не ол вахи? Тағы да тілдік және терминдік сөзіне керек. Тілдік мағынасы вахидің жасырын түрде жеткізу деген тілдік мағынасы. Вахи сөзінің арабшадан аударғанда тілдік мағынасы жасырын түрде. Ал терминдік шариғаттағы мағынасы Алла Тағаланың білдіруімен пайғамбарына не істеуі? Тікелей немесе елшісі арқылы хабар жеткізу. Елшісі кім ол? Жабраил алейхиссалам. Тікелей немесе елшісі арқылы хабар жеткізу. Вахи деп аталады. Қандай жақсы. Енді қараңыздар, вахидің түрлері. Вахидің бірнеше түрі бар. Біз енді маңыздыларына тоқталып өтейік. Ең біріншісі, өткенде айтқанбыз, пайғамбар салсам түс көретін еді дейді. Ана 37 жасында басталды ғой түс көру, 38 жасында. Түс көре, сол көрген түсі таңның шапағындай анық болатын еді. Біріншісі демек вахидің бірінші түрі не? Шыншыл түс. Ру'я садиқа деп аталады, немесе ру'я салиха деп аталады. Екеуі де дұрыс. Шыншыл түс. Пайғамбар салсам кейбір хадистері түсінде келіп айтқан. Дұрыс па? Мен дейді жәннатқа кіргізілген кезімде деп айтады. Ол тікелей кірген жоқ пайғамбар салсам. Солай түсінде не істелінді? Вахи етілді. Құран оқып жатқан адамның дауысын есіттім деген хадисі бар пайғамбар салсам. Дұрыс па? Мен жәннатқа кірген кезде сыбдырап жүріп бара жатқан тәпішкенің дауысын есітті. Дұрыс па? Бар ма? Осы хадистерді пайғамбар салсам жәннатқа кіріп айтты ма не? Жоқ. Бұл хадистерді ашсаңыздар түсінде деп келеді. Бірақ ол не? Уахимен білдіріліп жатыр. Пайғамбар жаңа хадис кімнің? Біләлдің табанының дауысын есіттім дейді. Румайса бинт Мелхан деген әйел адамның табанының дауысын есіттім дейді. Жаңа Құран оқып отқан кісіні көрдім дейді ана қараңыз жәннатта. Ойбай ау, жәннатта Құран оқып тұр деген не деген? Мәртебе. Кім ол жәннатта Құран оқып отқан? А? Нуайман ибн, я? Нуайман ибн Харис деген сахаба. А, әлгі шешесіне жақсылық жасайтын кісі екен ғой деп айтқан пайғамбар сам хадис бар. А? Жоқ, кездеседі деген. Ол бөлек, ол Вайсыл Қарни деген кісі ғой. Міне, осындай, осы хадистер немен келген? Түспен келген, түспен. Демек ол вахи. Екінші вахидің түрі бұл пайғамбар саласамның жүрегіне періштенің тікелей салуымен болады деген. Вахи. Пайғамбар саласам кейбір хадистерге мына ризыққа байланысты айтылған көп хадистері осы пайғамбар саласамның несіне келген тікелей жүрегіне салынған екен. Тікелей жүрекке салу арқылы да вахи болады екен. Бұл бізге қатысы жоқ бұл нәрсе. Бұл пайғамбарларға қатысты нәрсе. Үшіншіне, вахидің үшінші түрі бұл періштенің адам кейпінде келіп, пайғамбар салсам мен сөйлесіп вахи қылу. Ал, білесіздер, пайғамбар салсам, айтпай ма, Омар адамдан жеткен хадисте келген кезде айтпай ма, біз отырған кезімізде үстінде сапардың да, жаңағы тұрғылықты адамның да несі білінбейтін бір кісі келді де, иман деген не, ихсан деген не, ислам деген не, қиямет қашан болады деп сұрады дейді. Адам кейпінде келді, дұрыс па? Вахи ғой ол да. Вахи. Екінші вахи адамның кейпінде келу. Дехия ибн Халифа Аль-Калби деген сахабаның бейнесінде келетін болған. Жабраил періште. Ең Мәдинадағы сымбатты еркісі. Дехия Аль-Калби деген.
Ümmü Salama, өткенде де айтқанбыз. Ümmü Salama анамыз айтады. Пайғамбарсым Дихиямен сөйлесіп отырды дейді, келіп маған келіп сұрады дейді, Ümmü Salama кім келген білесің бе? Я, Дихия ғой деп айттым. Жоқ, Дихия емес ол. Жабраил алейхиссалам соның бейнесінде келіп тұрған деп айтты дейді. Вахия келіп тұр екен да. Адамның бейнесінде келіп не істейді екен? Вахия алып келеді екен. Жабраил. Бұл несінің үшіншісі? Төртіншісі қоңырау бар ғой. Қоңыраудың сыңғыры сияқты келеді. Ең вахидің ауыр да қиын түрі осы екен, бірақ ең көп мен осы мен келген екен. Ең қиын түрі пайғамбар самға келген. Сондай айтады Айшанамыздан да келеді ол хадистер. Үстінен мұздай тер шығып кетеді дейді пайғамбар сам. Қиналғандығы соншалықты дейді. Мұздай тер шығып кететін еді дейді. Бірде ол дейді түйенің үстінде келе жатқан кезде осы вахидің түрі келді дейді. Хадистерде келген кезде. Ана түйенің өзі көтере алмай қалды дейді пайғамбар самды. Морт етіп не істеп қалды дейді? Жатып қалды дейді, жерге шөгіп қалды дейді. Түйенің өзі жаңа уахидің қаттылы. Зайд ибн Сабит деген сахаба айтады, біз отыр едік Алла елшісінің жанында, Алла елшісі аяғын менің үстіме қойып қойған еді дейді. Білмеймін ғой не істеп жатқанын, аяғын уқалап отыр ма пайғамбар самның. Мен үстімде отыр едім, бір кезде Абдулла ибн Умму Мактум деген сахаба кіріп келді де, Алланың елшісі анау жаңағы Алла жолында соғысуға қатысты аяттар түскен екен, мен соқырмын, мен қалай барамын деп айтады ғой. Жаңа бармағандарды айыптап келетін аят келген кезде, сонда пайғамбар сам отырып қалды дейді. Бір кезде аяғым не істеді дейді, Зайд ибн Сабит деген сахаба айтып жатыр, аяғым сынып кете ма деп қалдым дейді ғой. Сынып аяғым, мына сүйегі сынып кете ма деп едім дейді. Пайғамбар сам аяғы тұрып қалған ғой, осындай жаңа анау келді, дереу не келіп жатыр? Уахи келіп жатыр, жауап келіп жатыр ана кісіге. Үзірі барлардан басқа деген аяттың жалғасы келеді екен. Сол кезде мен дейді, ойбай ай, ондай ауырлықты сезінбеген шығармын дейді. Зайд ибн Сабит айтады. Демек ең ана қайта қайта қалай көтереді екен дейді пайғамбар сам. Ол нені? Қараңыз қаншама 6666-ға жуық аят бар енді бір ғалымдардың көзі қарасында. Оңай емес та, қайта қайта келген сайын неғылу. Дұрыс па? Енді уахидің бесінші түріне керек, бұл періштенің Жабраил алейхиссаламның өзінің кейпінде келіп уахи ету жаңа келгендей. Иә, дұрыс па? Хайран көрдім. Алтыншы уахидің түрі бұл пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға ешбір періштесіз Алла тағаланың тікелей уахи етуі дейді. Бұл қашан жүзеге асты? Исра Миғраж күнінде пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Алла тағаламен кездескен кезде жүзеге асты. Иә, үш нәрсе берді деп айтамын. Намаз, Аманар Расулдың соңғы екі аят, Бақара сүресінің соңғы екі аяты, Аманар Расул және ей Мұхаммед үмметіңнен маған серік қоспай келген кісілердің барлығын кешіремін деген аят. Жаңа несі, уәдесі Алла тағаланың. Сол кезде Алла тағала пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам ешбір несіз періштесіз уахи еткен дейді. Міне уахидің қысқаша түрлері осында екен. Енді біз қызық жерге келген кезде мына уақыт та бітіп қалады, не де бітіп қалады. Алла қаласа онда бітейік. Келесі сабақта иншалла исламдағы ең бірінші исламды қабылдаған озаттар дейді ғой, сабиқуна ал-ауалун, озаттар, бақыттылар деп айтамыз ба? Сол бақытты жандар туралы Алла қаласа алғашқы 10 адам туралы айтайық. Алғашқы исламды қабылдаған 10 бақытты жан туралы келесі сабақта айтамыз. Субханакаллаһумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илайк. Алла тағала баршамызға разы болсын.